Халықаралық тасымалға арналған рұқсат банктерін беру жүйесі өзгерет. Бұл туралы көлік министрлігі хабарлады. Қазіргі жүйемен берілген блоктердің 45% пайдаланбай қалады. Сондықтан рұқсат қағаздарын таратудың жаңа тәртіп әзірленді. Осылайша ведомство блоктерді сатып жүрген делдалдардың жолын кеспек. Жобаны Алматыда өткен халықаралық автокөлік тасымалы және көлік бизнесі кеңесіне талқыланды. Жиында блоктерді беру процесінен көліктік бақылау инспекцияларын алып тастау және оларды пайдалануды қашықтықтан бақылау ұсынылды. Мы планируем во второй декаде. Казахстан Республикасы 42 елмен бланк алмасамыз. Соның нәтижесінде тасымалды жүзеге асыруға болады. Жүйені қайта қарау мәселесін ойластырып жатырмыз. Сол себепті барлық тасымалдаушыны жинап, ашық сөйлесуге шақырып отырмыз. Біздің ұсынып отырған жаңа ережеміз бойынша біз осы жылдың ортасында енгізуді жоспарлап отырмыз. Қырғызстанның шығысында жылыжай қиярының алғашқы өнімі жиналды. Бұл ол күтілгеннен 2 есе көп. Көтерме саудада қияр келісі 190 сомға сатылады. Ал нарықта бұл баға 4-тен 1-не артады. Қазіргі жергілікті қияр әрқайсысы 250 сом. Импортталғандар арзанырақ. Қырғыз фермерлері қымбат сорттарды өсіреді де, және тек органикалық тыңайтқыштарды пайдаланады. Жанармай бағасының өсуіне байланысты тауарды жеткізу де қымбаттады. Мұның бәрі түпкілікті бағаға әсер етті. Жылыжайлар ресми түрде Қырғызстанда 2000 фермер бар. Саланы ынталандыру үшін билік 5 жыл ішінде жеңілдікті несие береді. Өткен жылдың 10 айында Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы 21 миллиард 400 миллион долларды құрады. Жаһандық экономикалық өзгерістер мен әлемдік саясаттағы турбуленттілікке қарамастан, Қазақстан-Ресей ынтымақтастығын ғая түсуде. Бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатымен таныс ресейлік сарапшылардың пікірі. Шетелдік мамандар үлкен қызығушылықпен ел президентінің Қазақстан-Ресей ынтымақтастығына ерекше назар аударғанын атап өтті. Наше стратегическое союзничество. Біздің стратегиялық одақтастығымыз прагматикалық әрі достық қарым-қатынасқа негізделген. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның сыртқы саясатта басты басымдығының бірі көрші елдермен өзара тиімді ынтымақтастықты күшейту екенін атап өтті. Бұл жерде Тоқаев ең алдымен Ресей Федерациясы мен Қытай Халық Республикасын айтып тұрғаны белгілі. Біздің елдер арасында өте тығыз экономикалық байланыс орнаған. Мыңдаған грек студенттерді жеке университеттердің ашылуына наразылық білдіруде. Олар үкіметтің елде жеке университеттердің жұмысына рұқсат беру жоспарларына қарсы. Акциялар кезінде наразылық білдірушілер білім бұл тауар емес деген плакаттар алып жүрді. Бұл жоғары оқу орындарының дипломдарын құнсыздандырады және білім алу үшін жұмсалған қаражаттың құнсыздығын арттырады дейді. Қазіргі жоғары оқу орындарында оқу тегін және мемлекет есебінен қаржыландырады. Алайда үкіметтің пікірінше жаңа инновациялар Греция экономикасын нығайтуға көмектеседі. Жыл басында Еуропалық кеңеске төрағалық еткен Бельгия жақын арадай Украинаны қаржыландыруға кедергі жасап отырған Евро одаққа мүше мемлекеттермен ымыраға келгеннен кейін қаржы айналымын жалғастыра алатынына сенімді. Еске салайық, өткен жылдың 90 айында Венгрия Евро одақтың Украинаға 4 жыл ішінде 50 миллиард евро бөлу арқылы ұсынысына тосқауыл қойған болатын. Еске салайық, өткен жылдың 90 айында Венгрия Евро одақтың Украинаға 4 жыл ішінде 50 миллиард евро бөлу туралы ұсынысына қаул қойған болатын. Қазір Еуроодақта Киевке уәделген қаржылық көмек көрсету туралы келіссөздер жүріп жатыр. Венгрия бұл мәселені жыл сайын қайта қарауды талап етеді. Бұл оған өз шарттарын 4 рет белгілеуге және осындай келіссөздердің әрбір раундына қайтадан вето құқығын пайдалануға мүмкіндік береді. Біріншіден, Будапешт Брюссельде бұл лавереджі Еуропалық пандемиядан қалпына келтіру қорының өз бөлігіне пайдалануды ұзатуға қол жеткізу үшін пайдаланбақ. Әйтпесе ол жоғалуы мүмкін. Бельгия Еуропалық одақ кеңесіне төрағалығы кезінде Еуропарламентке сайлау өтеді. Оның қазіргі құрамының жалпы мақсаты жаңа депутаттарға аяқталмаған жұмысты қалдырмас үшін жинақталған заңнаманы барынша көбірек қабылдау.